8 миллиард 800 миллион ақш доллары. Ұлыбритания үкіметі әлемдік экологиялық мәселелерді шешу үшін құрылған халықаралық қорға осыншама қаржы бөлетін болды. Бұл туралы ел премьері Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 70-ші сессиясы аясында өткен кездесуде мәлім етті. Дэвид Кэмеронның айтуынша, бұл қаражат алдағы 5 жылға есептелген. 2021 жылдың наурыз айына дейін берілетін қаражат жер жаһандағы құрғақшылық пен су тасқыны сияқты мәселелерге жіті көңіл бөлуге жұмсалады. Сонымен қатар, бұл қаржы экологияға зиянды заттардың барынша аз бөлінуіне септігін тигізер балама энергия көздерін зерттеуге бағытталады. Соның арқасында адамдардың денсаулығын сақтап, ғылымның дамуына үлкен үлес қосамыз. Әлем елдерінің экономикалық өсіміне оң әсер етіп, жаңа жұмыс орындарын ашамыз, дейді Ұлыбритания премьер-министрі.